сәлеметсіңдер ме менің кішкентай достарым сендерді алғашқы оқу жылдарынмен құттықтаймын балалар бүгінгі өзін өзі тану пәнінің бірінші сабағын бастаймыз тақырыбы ақиқатты жолға алып адалдықпен өмір бастаймыз құндылығы ақиқат қасиеттері шындықты айту қарапайымдылық кішіпейілділік сабақтың мақсаты оқушыларға адалдық адамның маңызды қасиеті екенін түсіндіре отырып ақиқат құндылығының мәнін ашу міндеттері білімділік оқушыларға адал өмір сүрудің мәнін түсіндіре отырып тек шындықты айту керектігін үйрету дамытушылық оқушылар бойындағы қарапайымдылық қасиеттерін дамыту тәрбиелік оқушыларды кішіпейімділікке тәрбиелеу алдымен балалар біз бес д ережесін еске түсірейік тәртіп талап тыныштық тазалық татулық ережені есімізге түсіріп сыныптың тәртібін сақтап оқып білуге талаптанып тыныштықты орнатып тазалықты сақтап бүгінгі күнімізді татулықпен өткізейік енді балалар бүгінгі сабағымыздың сөзімен танысайық қанеке балалар бірге айтайық ақиқат даналықтың бастауы халық даналығы тағы да ақиқат даналықтың бастауы ал енді балалар сұрақтарға жауап берейік ақиқат дегеніміз не ақиқат дегеніміз бұлтартпас шындық қазақта өтірікшінің құйрығы бір тұтам деген бар өтірік өрге баспайды сондықтан әр уақытта адал шыншыл болуымыз керек ақиқат жолмен жүрген адам адал өмір сүреді адалдық адам бойындағы таза ниет адал адамның ойы таза сөзі шынайы ісі игілікті болады адалдықпен өмір сүру өмірдің басты заны. адами қасиетке нені жатқызуға болады ең бірінші адамның бойында қандай қасиет болады деп ойлайсыңдар адам бойында ең асыл қасиеттердің бірі ол сабырлық таныту ең асылы адамгершілік және адалдық отансүйгіштік және адамгершілік тәртіп пен мәдениеттілік болу керек адам бойындағы ең асыл қасиет ол имандылық кішіпейілділік адалдық адами қасиет дәйек сөзден қандай ой түйдіңіздер балалар бүгінгі сабақтан үйренген жақсы қасиеттерді жүректеріңізге түйіп алыңыздар жақсы ой ойлайық жақсы сөз сөйлейік әрдайым шыншыл болып жақсы іс жасайық балалар еш уақытта өтірік сөйлемейік енді менің сендерге арналған кішкентай сыйым бар елеместің адамгершілігі деген ертегіні оқып берейін ертеде бір кедейдің үш баласы болыпты үшеуінің мінезі үш түрлі екен үлкені қатыгез қу тек қана өзін ойлайтын ал ортаншысы жігерсіз елдің айтқанымен жүретін болып өседі ең кішісінің аты елемес екен ол ағаларына қарағанда мейірімді адам ембекқор еді елемес жәрмеңкені аралап келе жатып алдында жатқан бір амиянға көзі түседі амиянды жерден көтеріп алып мынау кімнің амияны кім жоғалтты деп жар салады бұл сөзді естіген жәрменкеде жүрген қала жұрты аңтарылып елемеске қарап қалады осы кезде елеместі қоршап тұрған адамдардың арасынан бір қария шығып мен жоғалттым оның ішінде менің өмір бойы жиып терген алтын теңгелерім бар оларды әйелім тігіп берген гүлді орамалдың ішіне түйіп қойғанмын балам әмиянды ашып көрші дейді елемес әмиянды қарап тұрған жұрттың көзінше ашады расында да ішінде гүлді орамалға түйілген алтын теңгелер бар екен жоғын тапқан қария қуанып елемеске алғысын айтады балам өзің кім боласың қайдан келесің қайда бара жатырсың деп жөн сұрайды елемес қарияға барлық мән жайды айтып береді оның әңгімесін естіп болған қарт сен мейірімді адал жан екенсің егер қаласаң осы қалада қал менің үш, үш ұлым бар еді сен төртіншісі бол дейді елемес қарияға еріп оның үйіне барады қарияның балаларымен бірге жер қазып егін егеді бір күні жер қазып жүрген оның күрегіне бір зат ілінеді алып қараса алтын алтынды көрген ол одан әрі қа, қаза түседі сол жерден ат басындай алтын тағы шығады елемес тапқан алтынды алып қарияның үйіне келеді де әке мен ат басындай алтын таптым міне алыңыз деп алтынды шалға ұсынады оның көңіліне разы болған қария балам бұл алтынның маған қажеті жоқ қашанғы бізбен бірге тұра берем дейсін өзіңше үй жай болып өніп өс бұл адалдығын, адалдығын мен еңбегіңнің арқасында тапқан байлығын деп кеңес береді елемес алғысын айтып алтынның бір бөлігін қарияға береді өзі қалған алтын алтынын сатып үйленіп үй болады мал мүлік жинайды ешқандай қара жұмыстан қашпай күні түні еңбек етеді енді балалар қарандыр қарт елемеске қандай кеңес берді деп ойлайсыңдар қарт әкей баласына өзінің адал еңбегімен тапқан ақысын өзіне беріп өзі үй жай болып өніп өссін деген кеңес береді елеместің өмірі қалай жалғасты елемес өсіп өніп адалдығының арқасында мал жинап ешқандай жұмыстан қашпай күні түні еңбек етіп өзі үй жай болады елемес қандай адам елемес адал шыншыл адам адам болу не үшін қажет адам болу үшін адал болу адами қасиет енді шығармашылық жұмыс балалар Өздерінің дәптерлерінде, оқушы дәптерлерінде берілген тапсырмаларды бояп оны болған соң әңгіме құрастырып маған кері жіберіңдер енді балалар топпен бала тілегі әнін айтамыз балалар енді үйге тапсырма түлкі мен ешкі деген ертегіні үлкендердің көмегімен оқып келеміз сабақ аяқталды қатысқандарыңызға көп рахмет